құрметті көрермен, армысыздар, ардақты жайық жұрты. Сағат тілі 12.00 әдеттекше назарларыңызға тікелей эфирде танымдық сазды Күншуақ бағдарламасын ұсынуды бастаймыз. Бүгінгі күндеріңіз жағымды жаңалыққа, әдемі сәттерге толы болсын деп тілек білдіріп, кезекті әсем әнге жолдасақ, төл арна қосылы болсын. Қазақ келінің ақылы мен парасаты сынға түскен әлем сұлу әйелмен атты келіндер байқауы өтті. Аталмыш байқауда келіндердің әдебі, отбасылық қарым-қатынастағы ибалығы, тұрмыстық шеберлігі мен өнері жан-жақты сарапталған болатын. Бір әулеттің түтіні түтетіп отырған байқау жеңімпаздарымен Күншуақтың кезекті шығарылымында бүгін сұхбат өрбейтін болады. Ендеше Күншуақтың студиясына келген меймандарымызды таныстыра өтейін. Жастар мәдениет сарайы директорының шығармашылық жөніндегі орынбасары Ахметова Кенжегүл Меңдібайқызы. Қош келдіңіз. Және менің жанымда Алтын Орда мәдениет үйінің ұйымдастырушысы Каресов Асылбек Хитарлы.
қош келдіңіз. Және Әлем сұлу әйелмен атты келіндер байқауының жеңімпаздары Байтемірова Жазира Құмарғалиқызы. Қош келдіңіз. Және осы байқаудың екінші орын иегері Шабарова Гүлжан Мақсотқызы. Қош келдіңіз. Және үшінші орын иегері Нәсіпқалиева Ару Ғанимұратқызы. Қош келдіңіздер. Бүгін күнші уақытын төріне. Көңілке қалай, барлығы жақсы ма? Жақсы жеттіңіздер ме? Ендіше сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ, жалпы енді ыстық суға әлі басылып үлгермеген болар. Осы байқаудағы жеңістеріңізбен тағы да бір мәрте құттықтаймыз. Алған әсер қалай болды? Бөлісе отырсаңыздар. Сәлеметсіздер ме, армысыздар, шайық елі. Енді бүгін осы оздырылған келіндер сайысына атсалысып, бәріміз қатыстық. Өте керемет болды. Біздерде мен өзім номер 20-ші Заңғар Бөбек жайынан, есімім Жазира. Келіндер байқауы ол қиын болды деп айта алмаймын. Жаңағы ситуациялық сұрақтар, сонымен қатар өнер. Соларды өзіміздің өнерімізді көрсеттік. Жақсы, Гүлжан Мақсотқызы, жалға етіңіз. Рахмет. Бұл шара өте жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Бұл шараға кішкене шығармашылыққа жақын болғаннан кейін мектебіміз 23 мектеп. Микрофон ала қойсаңыз. 20-шы мектеп мені сұнған екен, өте жоғары деңгейде өтті шара. Барымша үміт артқан жандардың сенімін ақтау үшін барымша тырыстық. Жақсы. Ару Ғанимұратқызы. Сәлеметсіздер ме. Біріншіден шақырғандарыңызға рахмет. Мен деген есімім Ару, 30-шы мектептің атынан қатыстым. Негізі бізде басқа жұмыстасын қатысу керек болатын, бірақ аяғасынан белгілі себептермен қатыса алмай, мектеп басшылығы маған ұсыныс тастаған болатын, бірден келісіп, аз ғана күннің ішінде дайындалып, шараға жақсы қатысып шықтым деп ойлаймын. Шара керемет өтті. Жақсы, керемет. Сіздер де айта өтіңіздер, жалпы бұл байқауға қатысуға ұсынысты кім білдірді, немесе өз тараптарыңыздан ниет болды ма? Өзімнің әдіскерім Әсемгүл Жоламанқызы ұсынған болатын. Мені мектебіміздің әкімшілігі, директорым Нұргүл Қайыржанқызы ұсыныпты. Бар үмітін ақтауға тырыстым. Жақсы. Қандай өнерлеріңізбен әділқазы мүшелерін бір тәнті ете алдыңыздар? Сізде бірінші көбіне біздің ұжымның ең бірінші жетістігі деп айтқым келеді. Біздерде ұжым өте ұйымшыл, жаңағындай барлық әрбір кезеңдерде бірге көрініс көрсетіп, жаңағындай ас мәзірінде Айнұрдың асханасы деген репортажды біздер өзімізге бұрмалап солай көрсеткен болатынбыз. Және өнерде біздер көрініс көрсеттік. Бірінші жаңағы керім болмаған қыздың сомдадым. Және содан кейін алғысын алған, енемнің алғысын алып, соңынан келін атандым. Сондай өнермен. Жақсы. Мен өзімнің тамақ пісіру шеберлігіммен көріндім деп ойлаймын. Өйткені үйде де тамақ пісіргенді жақсы көремін. Осы шараға үш түрлі тамақ түрін апардым. Және де ұршық үйірумен көзге түстім деп ойлаймын. Ару Ғанимұратқызы. Иә, біздерде де сол тамақ пісіріп, енемнің өзі үйреткен тамағы болатын. Сол тағамды пісіріп апардым. Ксена дейді, немесе бөрек деп атайды, сол тағамды ұсынған болатынмын. Кейін өз өнерін көрсетуде билеген болатынмын. Жақсы. Осы ретінде Кенжегүлменді Байғызы, сөз кезегі өзіңізде осы Әлем сұлу әйелмен атты жоба байқау туралы сізден де бірер ақпарат болсын. Қанша кезеңдерден тұрды, қазір бізді тамашалап отырған теле көрермендерге енді ақпарат ретінде айта кетсеңіз. Ақжайық елі, ақжайық жері. Бір осы шараға жаңағы қатысып, келіндерімізді шақырғандарымызға да көп-көп рахмет. Енді жалпы Әлем сұлу әйелмен осы жоба бір жағынан енді мынау 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында жылма-жыл біздер енді шын айтқанда дәстүрге айналдырып отырған үлкен жобамыздың бірі деп айта аламыз. Осыдан 2 жыл бұрын осы жобамыз өзінің жаңағы бастауын алып, қаламыздың енді келіндерін, аруларын, осы жаңырақ, әрбір жаңырақтың ұйтқысы болып отырған келіндерді осы сахнада көру мақсатында біз ұйымдастырдық. Енді қала әкімінің қолдауымен жастар мәдениет үйі, қалалық мәдениет тілдерді дамыту бөлімінің қолдауыменен осы барлық шараларға үлкен белсене араласып өткізіп жатырмыз. Енді осы
осы уақыттағы жаңағы Әлем сұлу әйелменнің бір ерекшелігі, бұйылғы жылы қала әкімінің қолдауыменен ең бірінші біз кенттерде дейміз ғой, жаңағы Круглозерный, осы жақын арадағы Деркул, сонымен қатар Зашаған кенті, Жылаев, сол кенттерде бірінші өткізіп алып отыр. Содан кейін осы наурыз айының 2-3 жұлдызында қалалық деңгейде үлкен 2 күнге созылған жаңағыдай аламан бір жағынан бәйге ретінде келіндердің арасындағы сайысты жаңағы қорытындысын өткіземіз. Енді бұндағы ең бір қазақтың салт дәстүрін насихаттау, бұрын осы келіндеріміз шаңырақтың ұйытқысы ғой енді айтып отырған. Соларды бұрынғы ұмытылып бара жатырған дәстүрді, салтымызды, өзіміздің балаға деген тәрбие, қазіргі жастардың сол мақсатта жаңағы ұйымдастырып отырған шаралардың бірі. Енді жаңағы тур кезеңдерін сұрап отырсыз, бұнда деген жаңағы алдыменен жаңағы сөздің анасы сәлемдесу ғой қазақта. Ең бірінші осы әрбір келін өзінің сәлемдесуі арқылы өзін өзі таныстыру шаңырақтың. Содан кейін бар өнерлерін көрсету, жаңа қыздар өздері де айтып өтті, олардың тамақ пісірулері, жаңағы соның барлығы да осы бағаланып, сосын енді қазір мынау техниканың керемет дамыған заманында ұршық еруді қосып отыр осы шарада. Себебі бұл атадан балаға мирас болып келе жатырған жаңағы дүниенің бірі ғой. Соны деген осы біздің келіндеріміз ұмытпасыншы деген мақсатта, ол ұршық ерудің өзі де бір үлкен жатқан қазақтың деген жаңағы тәрбие, ұршықтың өзі тәрбие ғой қазақта. Сол ұмытылып бара жатырған сол жаңағы ұршық еру де осы сайыстың ішінде бар. Енді сол сайыста 15-ші жаңағы ақпанда ең бірінші Зашаған кентінде басталды жаңағы қыздар айтқан. Мен өзім сонда жаңағы жюри мүшесі әділқазы ретінде қатыстым. Өте керемет ұнады маған деген жаңағы қыздар айтып отыр ғой, аз уақытта дайындалдық деп, бірақ та өте керемет болды. Себебі мынау ұлттық тағамдарды айтып өтетін болса, қыздарымыз жаңағы бүрме қарын дейді, қазіргі уақытта қалып бара жатырған мынау соғымның уақытында жылқының қарынына салынған тағамды көрсетіп, ол да бір кәдімгі ерекше жаңағы өздері айтты, бөрік дейді, болмаса кісенан дейді. Мынау енді қыстың уақытындағы қазақ халқының деген көктемге шығып жаңағы соғымның тұздалған уақытын, соның барлығын қыздар өздерінің керемет қолдарының шеберліктерімен және де сол сайыстағы бір ерекшелік, бізде мына әлде бесік жырын қосып отырмыз. Себебі қазір деген бесікке баланы бөлу де азайып бара жатыр ғой, бірақ та деген осы жаңағы келіншектеріміз, қыздарымыз бесікке баланы сахнаға шығарып, олардың әлде жырын қалай айтатындарын көрсеткенде біз өте бір сондай қуанышта отырдық. Себебі өзіміздің салт дәстүрімізді насихатта, ол деген болашақ жаңағы артымыздан келе жатқан ұрпаққа жалғастыру, ол басты міндет. Соның барлығын осы кешегі бірінші сайыста келіндеріміз көрсете алды деп айта аламын. Жақсы, жалпы осы байқауда жүлдегер атанамын, оза шабамын деген ой болды ма жалпы? Жалпы осы бір байқаудың, осы жобаның қандай ерекше тұстарын айтар едіңіздер? Гүлжан Мақсотқызы? Үміт болды. Дегенменде қарсыластарымды көргенде, келіндеріміздің өнерін көргенде кішкене қорқақтадым. Қобалжу болады ғой. Болды, иә. Дегенмен де маған ең бірінші жаңағы өлең айту, ән айту, мен өзім онда ол қырдан сынап көрмеппін. Сол маған бірінші рет ән айту осы жобада өз өнерімді көрсетуде әнді таңдаған болатынмын. Жақсы. Жас келін, біз сайысқа бірінші рет қатысып отырдың. Қобалжу болды, қорқыныш, және аз күн қалғандықтан, негізі қатысам деген ойда болмады ғой, аз күн қалғандықтан дайындық қалай болады екен деген сияқты қорқыныш болды. Дегенмен жақсы өтті деп ойлаймын. Қарсыластарым да, өзімізге аларымыз көп болды. Жаңа айтып өткенде, жас ұрпақты тәрбиелеуде алатын, келер ұрпақты тәрбиелеуге алатын салт дәстүрімізден құндылықтарын алатын жерлеріміз болды. Бір жағынан сабақ болды десем де болады жас келіндерге. Жақсы, керемет. Жазира Құмарғалиқызы, қандай ой қосасыз? Өте керемет өтті. Мен жалпы қарсыластарымның барлығы өте өнерлі. Біздер енді сахнаның сыртында жүргесін көп көре алмадық, бірақ артынан көріп тамашалағанда өте керемет.
жанағы мен сол ерекшелегенім көрініспен көрсетейінші деп ұжымдастарымның маған айтқан өзінің кеңестері болды да жаңағындай біреу ән айтады көпшілігі ән айтып сол би билейтін шығар сен көрініспен көрінші деп жаңағындай көрініс оның артында әні және де мәнерлеп оқып солай қорытындылаған болатынмын өте қатты ұнады осындай сайыстар бола берсін дегім келеді жақсы өзімізді жаңа ақырымыздан танып білдік осы сайыстың арқасында керемет осы бір байқауға қатысар кезде сіздерге қолдау білдірген жандарды да айта өтейікші осы ретте мен ең бірінші өзімнің жолдасым және де апам жұмдастарым өте керемет қолдау көрсетті ол жерде жұмдастарымның кішкентай балалары ұстап алған жазира алға деп оның өзі адамға рухани күш береді ғой сахнадан көріп тұрғанда кәдімгідей мен үшін кішкентай бүлдіршіндер де келген ғой деп соның өзі адамның толқынысын басты өзін тынышталып жаңағындай мені қолдайтын жандарға көп көп рахметімді айтамын жақсы гүлжан мақсатқызы мен де сол ең бірінші отбасыма рахмет айтқым келеді өйткені қолдап үлкен қолдаған мен сол отбасым кейінгі екінші отбасым ұжымым және де жан құрбым мейірім деген досым жүрді қасымда мына жаққа шығып былай жасап жатыр екен сен былай кішкене өзгерт деп жан салып көмектесіп жүрді және де осы әріптестерімді сахнадан көргенде таныс көзді көргенде кішкене қобалжуым басылып қолдауға келіп отқан ұжымдастарыма сол жаңағы бәріне рахмет айтқым келеді мені қолдауға ата енем кішкентай қызымды алып келді және жолдасыма рахмет айтамын және өзімнің әріптестеріме рахмет айтамын қолдап келгендеріне жақсы енді асылбек хитарұлы осындай бір үздік шыққан келіндерге қандай бір ой қосасыз өте ерекше өткен байқау болар басы қасында болдыңыз айта өтсеңіз қайырлы күн қазақ жұртшылығы үлкен рахмет енді жалпы бізге тапсырма берілді осы әлем сұлу әйелмен келіндер байқауы ұйымдастыру жөнінде 15 ақпанда деп күні белгіленді жалпы осы біздің Алтын Орда мәдениет үйінің басшысы Меңдіғалиев Тимур Батырұлы мен жалпы сол Зашаған кенті тұрғынының тұрғылықты мекені болғаннан кейін сонда тұратын болғасын маған жауапкершілікті артты енді өзің байланысқа шығарсың ұжыммен ақылдасып отырып хабарландыру бердік жарнама жасадық әрбір мекеме басшылығымен тығыз байланыста болдық содан кейін осы біздің келіндеріміз жас келіндеріміз енді бұл байқау 35 жасқа дейін аралығында ұсыныстар көп түсті бірақ жасына қарай біздер енді 35-ке толмаған жас келіндерді ғана таңдауға тура келді енді көптің ортасынан ойып тұрып оза шапқан біздің енді жас келіндеріміз енді алдарыңызда отыр осы келіндер байқауына 7 келін ұсыныс тасталды соның ортасынан енді бізде міне жарқырап отырған әрбір үйдің түтінін түтетіп отырған ұйытқысы болып отырған біздің келіндеріміз енді барлық қызықтың бәрі мен өз ойымша сахнаның артында болды өте бір қызықты жайт баласы атқа шапса анасы үйде тұрып тақымын қысады дей ма сол секілді біз де қобалжып тұрдық кішкене рух жігер беріп тұрдық келіндерімізге қалай болар екен деп өзім енді сол кештің жүргізушісі болдым бөлімдерді кезеңдерді енді бір кезең бітіп екінші кезең хабарлаған кезде қасыма келіп тұрып мен сөзімді ұмытып қалдым деген келіндер де болды сол ситуациядан шықтық барымызша енді көмектестік жақсы керемет байқау болды біз ризамыз осы ретте енді әділқазы мүшелеріне де тоқталып өтейікші кімдер болды айта өтсек енді әділқазы мүшелері жаңағы бірлесіп отырып мынау жастар мәдениет үйіне жаңағы жастар мәдениет сарайына қарайды осы Алтын Орда мәдениет үйі сол ұжыммен бірге барлығымыз бірлесіп ақылдасып бұл кезде деген шешкеніміз жаңағы Алтын Орда мәдениет үйінің қызметкерлері ретінде енді мына Асылбек өзі айтып отыр ғой жаңа біріншіден мені шақырды жылма жыл жоба жаңа басталған басқасында көріп жүрсіз деп жюри мүшесіне өзім отырдым содан кейін барып Зашаған кенттік жаңағы округі дейді ғой енді кентінің жаңағы әкімнің орынбасары Нұрболат Абайұлы болды сол тұрғылықты халықты жақсы біледі деп сол кісіні шақырып содан кейін барып тұрғылықты сол жердің тұрғыны көпбалалы ана 4 келін бір қыз тәрбиелеп отырмын дейді осы жаңағы ұйымдастырушылардың шақыруыменен гүлайым
Баты қызы деген апамыз, сол жерде жанаға не болды, жүре мүшесі ретінде келді. Апай енді бұрын мәдениет қызметкері болған, көптеген осы мәдени шараларға белсене қатысып жүрген адам екен. Сол себептен осы үш жүре жаңадылдық жасадық, және де осы жастар мәдениет сарайының жаңағы көптеген лауреат, жеңімпаз, барлығымызға белгілі Тарас Шауынбаев, әнші. Енді жаңағы осы қатысушыларымыздың өнерлерін бағалау мақсатында сол Тарас Шауынбаев осы төрт кісі әділдік жасадық деп ойлаймыз. Енді барлығы да әділ, жақсы көріністің барлығын жаңағы қыздар өздері айтып отыр ғой. Әрбір келін бірінші орынға лайықты адамдар болды шынын айтқанда. Себебі деген әр турда әркім өзінің бір ерекше жақтарымен көрінді, бірақ бізге деген оның барлығына орын беру өте қиын болды шынын айтқанда. Себебі бірінен бірі өтетін керемет, жаңа айтып отыр ғой, кішкентай үйдегі бөпелерін ұстап барлығы да келіп отыр, жолдастары да қолдау білдіріп, жаңағы ата енелері де қыздарымен бірге, ұлдарымен бірге сахнаға да шығып, енді әр жанұя кәдімгі атсалысып өткізген шара болды. Жақсы, енді Жазира Құмарғалиқызы, осы бір байқаудың жеңімпазы ретінде түрлі бір өнерлеріңізбен әділ қазы мүшелерін тәнтті еттіңіз ғой. Осы ретте Күншуақтың көрермендеріне тағы да бір қонақ кәде сұрайықшы сізден. Аналар мерекесімен барша аналарды, әйелдер қауымын барлығын құттықтаймын. Соған орай ана жыр шумақтарын да арнап берейін. Жақсы. Отырып айта берейін. О, аналар, құдіретті адамдар, ана десе бас иетін ғалам бар. О, аналар, өмір деген баршаға күн мен бірдей дегендей ақ бағаң бар. Анам менің арманыма жеткіздің, бейнетті де бастан талай өткіздің, жүзімде тұр жүрегімді жылытып, иірімдері көп көктем мен көп күздік. Мәңгі бақи қарыздармын мен саған, бақытыма жеткізесін ансаған. Бұдан асқан бәрекелді, жарайсыз, алғыс білдіреміз. Енді мінекей өздеріңіз осы бір байқауда, осы бір жобада түрлі тәтті тағамдарыңыз бенде, иә, әділ қазы мүшелерін тәнті еттіңіздер, тек қана бір өнер көрсету жағынан емес. Мінекей біздің студиямызға Ару Ғанимұратқызы, өзіңіз тәтті дәмді бауырсақтарыңызды да дайындап ала келген екенсіз, рахмет айтамыз. Енді өздеріңіз осы бір отбасы мүшелерін қандай тәтті дәмді тағамдарыңызбен ылғи қуантып жүресіздер, айта өтсейікші. Бізде көбіне жаңағы етті тағамдар ғой, көбіне бешбармақ дейміз. Бізде жолдасым қатты жақсы көреді ұлттық тағамымызды. Үнемі етті тағамдарды пісіремін, және өзбектің тіске басары дейміз, самса, соны қатты жақсы көреді балаларым. Үнемі демалыс күндері самса, кісенан, жаңағындай бөректерді дайындап отырамыз. Бізде де сол көбіне етті тағамды ұнатамыз. Кісенан жаңағындай манты, бешбармақ, жаңағы бірме қарынды да жасап осы күні үйреніп жүрміз. Отбасымызға көп ұнайды, сірне дейміз. Және де балаларым көжені жақсы көреді. Сол кеше сайысқа да құрт көже желден келе жатқан сусынымызды дайындап апарған болатынмын. Көженің қазір түр түрін пісіруді үйрендім. Жақсы. Мен отбасында да көбіне кісенанды дайындаймын, өйткені кісенанды қатты жақсы көреді, және тәтті тағамдарды жақсы көреді. Жолдасым пирог, торт сияқты соларды дайындап беремін. Жақсы. Енді қазір бізді тамашалап отырған телекөрермендердің арасында бірі білсе бірі білмес, сіздердің отбасыларыңызбен жақын етене таныса отырсақ, жалпы отасқандарыңызға қанша жыл болды? Енді қазақта нақты санын айтпайды, дегенмен де қанша бала шағаңыз бар, айта өтейік. Менің екі кішкентайым бар, бірі мектепке барады, бірі балабақшада. Біздің отасқанымызға 13 жылдан асты. Үлкен қызым 12-де, содан кейін ұлым бар, және кішісі қызым 3-те. Алланың берген 3 балам бар. Жаңа айтып өткенде жас келімі отасқанымызға 2 жыл ғана болды жақында. Тұңғыш қызымыз бар, жастан кетті, жаста 3 ай болды, кеше 20-сында. Ата-енемізбен тұрамыз.
мама мен папам бағы отыр, мама папа дейм. Жақсы, ендіше құрметті меймандар, кезекті әсеменге жолдасақ, кейін сұхбатты әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Құрметті телекөрермен, эфирден алыстамаңыздар, кезекте ән шашуайдары. Тариха терен баланы, ұғалмай саран барамын. Қасретіндей бабаны, жар болып елге тарармын. Ән болып қалқам қалармын, кәдеңе менде жарармын. Батырларымның ұраны, тәуелсіз елдің ұланы, көк аспанымда желбіреп, көк туым мәңгі тұрады. Өзен көл асқары тауым ай, бұлақтарым ай. Жайқалып жаға дөскен ой, құрақтарым ай. Жауапсыз қалған талай ай, сұрақтарың ай, үй сұрақтарың ай. Жасырған сырын менен жүректен мәңгі сыр боп ай.
Жаңадан қосылған телекөрермендер болса, естеріңізге сала кетейміз. Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде «Күн жоқ» бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастыруда. Зашаған кентінің үздік келіндеріне қояр сауал айтар тілек болса, байланыс нөміріміз 28-58-69. Ендіше әрмен қарай сұхбатымызды жалғастырсақ, Кенжегүл Мендібайқызы, енді мінекей айтып жатырсыз ғой, наурыз айында қалалық кезеңге жолдама алды деп. Айта өтейікші, бұл қалалық кезеңдегі осы бір байқаудың жалғасы қандай ерекше тұстарымен ерекшеленеді, айта өтіңізші? Енді 2-3 наурыз күні осы қалалық Әлем сұлу әйелімен байқауын біз өткізгелі отырмыз. Енді жаңа қорытынды финал дейді. Кеш ретінде осы 4 кенттен өткен жаңағы қыздарымыз осы қалалық жаңағы байқауға келіп өздерінің бақтарын сынайды. Бұнда қалалық байқаудағы бір ерекшелігі енді екі кезеңнен тұрады, екісі үші қолып, екі күнге бөліп жатырып. Енді қалада тұрып жатса да келіндеріміздің бұл байқауда көрсететін тағы бір өнерлерінің ерекшелігі сиыр сау қосып отырып қойып, осы айналамызда қожалықтарымен сөйлесіп, жаңағыдай келіндерімізді кім жылдам жаңағы қазіргі уақыттағы сиыр сауғандағы оларды бағалаймыз. Және де осы Жастар мәдениет сарайының жанынан киіз үй тұрғызылып, ошақ құрылып, келіндеріміздің жаңа қой сойылып, сол жерде табақ тарту, жаңа қазанға ас пісіріп, бауырсақ пісіріп, өзі ұлттық дәстүрімізді жалғасы ретінде олардың жаңағы ет тартулары, енді қазақша айтқанда ет тартады, табақ соның барлығын осы байқауда сыналып, бір ерекше түрде өткіземіз деп ойлап отырмыз, жоспарлап енді. Жақсы, сәттілік тілейміз. Енді құрметті меймандар, айта өтіңіздер, өздеріңіз келген жұртыңыздың көңілдерінен қалай шыға білдіңіздер? Бір өмірлік тәжірибелеріңізбен бөлісе отырсаңыздар. Енді келін болып түскелі, бірінші байқауым қатысып отырған. Ең бірінші, екінші анам, ата-анам өте қуанышты, жаңағындай қазір енді WhatsApp желісі дейміз ғой. WhatsApp желісі шулатып, кәдімгідей риза болып, қуанып жатыр. Бірінен соң бірі құттықтап дейсіз ғой. Бәрі құттықтаулар, жаңағындай қуанып жатыр. Ол кісілер ауылда тұрады, ауылдың барлығы қуанып жатыр дейді жаңағы. Көп-көп рахмет, осындай сайысқа қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Мен енді келін болып түскеннен кейін ата-енеммен енеммен 8 жыл бірге тұрдым. Атам қайтыс болған. Кейін осы Мүңкелі жақтан үй алып, қазір осы сияқты тұрып жатырмыз. Осы кентте келін болып түскенде енді қаншалықты басында бәрібірде қиындықтар болады. Сол қиындықты ең бірінші келіндерге сабырлық тілеймін. Сабыр түбі сары алтын дейді. Соның арқасында жаңағыдай төзімділік және де жұбайыңның қасында әрқашанда қолдау білдіріп отса, жеңбейтін қиындық, шешілмейтін түйін жоқ. Сол ана әрқашанда бақыт тілейді отбасына, балаларына. Сондықтан әрқашанда қолдау отса, отбасында осындай келін барған жеріне тастай батып судайсың еді. Керемет. Аруғани Мұратқызы. Мен жаңа айтып өткенде жас келінмін, ата-енеммен бірге тұрамыз. Бәрі айтады, енеңмен алмай қалғансың деп, мінездерің де, жүріс тұрыстарың да, ұсқындарың да келеді деп, арамыз жақсы. Барлығы жақсы. Келін ененің топырағынан деген де сөз бар ғой. Мінекенді, сіздердің үздік келіндер қатарынан табылып, бір жүлдегер атануыңызға да, енелеріңіздің де бір қолдауы, бір септігі өте зор ғой, айта өтейікші. Қазір бізді тамашалап көріп отырған бұлар. Енді ең бірінші ақ тілегі осы болады деп, мен қатысам деп ұсыныс тастағаннан бастап звондадым, хабарластым. Ауылда жүрсе де енді сәттілік, сәттілік деп жаңағындай ақ тілегінің арқасы деп айтқым келеді. Қатты ризамын ол кісілерге. Жақсы. Мен де сол екінші анама рахмет айтқым келеді, өйткені болады деген күннен бастап қасыма келіп, біздер былай бөлек тұрсақ та тығыз қатынастамыз. Барып тұрамыз демалысы кездерінде. Ол кісі де келіп, баламды қарап, балаларға уайымдама деп, ақ батасын беріп, сол күні достарын шақырып, менің келінім қатысайын деп атырсыңға деп, гүлдеріңді алып келіңдер деп, достарын шақырып, осы көрермен болып, көзайым болып қатысып отырды. Мың алғыс айтам ол кісіге.
ана әрқашан балаларының бақытты болғанын қалайды ғой. Мама да солай, мама деп айтам. Мама да солай, біздің әрқашан қолдаушымыз болып отырады. Жұмысқа да шығарды, кішкентайымды өзі алып қалып, бағып, бар жақсы тілектерін тілеп отырады. Қолдап. Жақсы, енді мінекей көріп отырғанымыздай, бүгінгі келіндеріміз тек қана бір дәстүрге жеттік қана емес, бәсекеге қабілетті заманауи келінің образында да сақталып келе жатыр. Жалпы сіздердің ойларыңызша заманауи келінің образы қандай? Айта өтсекші. Жан жақты заман талабына сай, жұмысты да үйді де қатар алып жыралатын бәрі әйел адамдардың қолындағы деп айталам. Заманауи дегеніміз енді үйді де алып жүрміз, жұмысты да алып жүрміз, соның барлығын әлеуметтік желіге салып та жүрміз, статус бір күн қалып қоймайды, салып отырамыз, не істедік, не қылдық, баламызбен садикке барғанымызды, келгенімізді, соның барлығына үлгеру ол заман талабына сай деп ойлаймын. Мен осы жоба болғанда жаңағындай көп видеоларымды жаңағындай түсіріп жүреді екен, бұрыннан түсіріп жүремін өзім. Ауылға барсам да жаңағы үйдің көрпешелерін шығарамын, жуамын, шаямын, соның барлығын видеоға түсіремін, жаңағы монтажда өзім жасаймын. Соның барлығы кеше сайыста кәдімгідей маған көмек болды. Енді қазір дәл қазір оның барлығын істеп келу мүмкін емес аз уақыт ішінде. Сол жаңа заманнан қалмай біздерде өзім қосымша жаңағы той бастар дейді ғой, сондайлармен де айналысамын, шаблондар жасаймын, растяжки, бомбонерки, сондайлармен қосымша табыста да жасап отырамын. Мінекей сұрап отырғаным, жалпы өздеріңізге енді отбасыдан бөлек әйел адам өзіне де көңіл бөлу керек қой. Қалай бір өздеріңізге уақыт табасыздар, немен айналысқан ұнайды, жандарыңызға не жақын, айта өтсекші. Мен жалпы билегенді ұнатамын. Билегенді ұнатамын, сосын жаңағы мына қию дейді ғой, біреулердің көбіне шыдамым жетпей жатады, бірақ мен өзім кәдімгідей сол мына шаблондармен айналысып кеткендігім де сол шығар деп ойлаймын. Сол қию, шықма жұмыс дейді ғой, соның барлығымен айналысып қатар алып жүреміз. Мектеп кітапханашысым ғой, кітап оқығанды көп ұнатамын. Отбасыммен, бала шағаммен кішкене күннен бастап, бесікте болғаннан бастап кітап оқимын. Біле түсінбесе де жайлап кітапқа деген ынтасы ашылсын деген себепті. Сондықтан кітап оққанды және шығармашыл жанды билегенді ән айтқанды ұнатамын өзім үйде жеке. Ал Рухани Мұратқызы? Мен де шығармашылыққа жақынмын, өзім мектепте мұғалім болып жасағандықтан кейін маған да сондай шықма жұмыстар ұнайды. Бұрын жаңағы әжеміз үйретіп отыратын еді, тоқу сияқты шықма жұмыстарды, сондай жұмыстар өзімнің жаныма жақын, тып-тыныш отырып жасайтын. Жақсы. Ендеше Ару Ғанимұратқызы, осы ретте сізден де қонақ кәде сұрайықшы. Мен қонақ кәдеге Қадыр Мырза әлі атамыздың «Ерлі зайыпты қазақтар» деген өлеңін алып келген болатын. Жақсы, мархабат. Отырып айта берейін. Біздің халық біле білсең бір ғажап, сүйе тұра бірін бірі жыр қажап. Қанша жақсы көрсе дағы әйелін білдірмеуге тырысады бұл қазақ. Ақматаға қай бояуда жұғады, жұққан үшін кінәлі боп шығады. Кейде қазақ әйеліне әй дейді, әйел оны ай деді деп ұғады. Ел жыртығын ақылмен ер жамаған, ал дола ел қай кезде де қабаған. Соның өзін ойбайлатып бабамыз үстеріне тон кигізіп сабаған. Қайткенде де әй дегеннен үрікпе, жар қолында қай кезде де шіріппе, күйеуіне істетеді дегенін зардап шегіп таяғын жеп жүріпте. Жақсы, бәрекелді, алғыс білдіреміз. Осы ретте енді Асылбек Мырза, осы Алтын Орда мәдениет үйінің ұйымдастырушысы деп жатырмыз ғой, тағы да қандай жобалар қолға алынуда, қандай жұмыстар атқарылып жатыр, айта өтсеңіз. Жалпы Алтын Орда мәдениет үйінің ашылғанына да көп болған жоқ. Бірақ осы ашылғаннан бері Зашаған кенті тұрғындарымен тығыз байланыста жұмыс жасап жатырмыз. Біраз шараларымыз өтті, ауыз толтырып айталамыз. Дегенмен де алда тағы да пландарымыз бар. Бұйырса көрерсіздер, әзірге енді оны жарияламай ақ қояйық. Шынды керек осы бізге тапсырма берілсе, біз аяғына дейін жеткізуге тырысамыз. Осы Әлем сұлу әйел мен келіндер байқауы негізі 20 мен 28 ақпан аралығында өтуі тиіс деп айтылып еді. Бірақ біз 15 ақпанда ұйымдастырдық. Себебі біз бір істі бастасақ,
сон аяғына дейін жеткенше өзіміз тағат таппаймыз, жалпы өзіміздің басшымыз да солай талап етеді. Сондықтан да осы біздің жас келіндеріміздің ішінен келіні жақсы үйдің керегесі алтын дейді ғой. Енді баршасы да енді жеті бірдей қатысушымызда бірдей қоза шапты, бірдей өнер көрсетті. Әділғазы алғасы мүшесінде Кенжегүл Мендібайқызы сараптап әділ бағасын айтты. Негізінде біздің ережеде бірінші орын алған келін ғана жолдама алатын еді қалалыққа. Әділғазылар шешімімен бізде бірінші екінші орын алған келіндеріміз қалалыққа жолдама алды. Бұйырса жақсы жаңалық күтіңіздер. Жақсы жоғарыдан көрінеміз деген үміт бар. Керемет, сәттілік тілейміз. Қалалық кезеңде енді мінекей отбасы мүшелерін жалпы айтып жатырмыз ғой. Осы ретте енді қолдау білдірген жолдастарыңызды да айтып жатырсыздар, енелеріңізді де. Жалпы келін мен ененің арасын одан әрмен қарай бір сыйластыққа ұмтылдыратын қандай кеңестермен бөлісер едіңіздер? Айта өтсекші. Екінші анамыз, ол кісілерден енді не істесек те аз ғой. Жаңағы әр мейрамдарда құттықтап, алда келе жатырған алғыс айту күні, үнемі алғыс айтып, біздер қуантып отырамыз. Тек жалғыз амандықтарын тілейміз. Енді мен сонымен қоса отырып, жер тарқасып, шай ішу деп айтар едім. Өйткені мен жұмыстан келгенде анам үйде немерелерім бағып үйде отырады. Сонда көргенімді, білгенімді барлығын бірге айтып, ішімдегін тап деп үндемей тұмсырайып отырғаннан көрі барлығын айтып отырамын. Соған ене мәз болып, көрмесе де көргенде болып, қуанып отырады. Және екі анаңды да ренжітпеу үшін, және екеуінің үйде болған оқиғаны үйде төркініңе анаңа айтпау керек деп ойлаймын. Қазір соның арқасында екі анам апалы сіңілідей тату татты. Керемет. Сіз де айта өтіңізші, ене мен келін арасын көркемдейтін қандай кеңестермен бөлісер едіңіз? Менде де сол, анаммен жақсы, енеммен, яғни мама деп айтам, арамыз жақсы, барлығын жаңағы айтып өткенде ашық сөйлесеміз, қандай жағдай болса да барлығын айтып, ақылдасып, шешім қабылдар кезде ақылдасып, кеңесін алып, өзімнің анамды қандай көрсем, енемді де солай анамдай жақсы көрем. Жақсы, керемет. Енді Гүлжан Мақсотқызы, өзіңіз бүгін біздің бағдарламамызға күнші уақытын телекөрермендеріне әуезді ән ала келген екенсіз. Ендіше соған бір кезек берсек, атауын айта өтіңіз. Рахмет. Болашақ қыздарымызға, келіндерімізге ақ келін атансын деген ниетпен алақаннан шыққан ақ құсым деген. Керемет. Мархабат. Жылдағым келіп отыр.
бақпысым, бір үйге сенде бақпысын, алыстап бара жатқанын, арқама менің батышым. Эфир уақыты да таяп қалған екен, санаулы минуттар қалды. Осы ретте біздің үздік шыққан келіндерімізге айтар ақжарма тілегіңіз болса, мархабат. Рахмет көп-көп. Енді осы бүгінгі бағдарламаға келі отырған біздің шашаған кентінің деп айталамыз. Керемет бір үйдің ұйтқылары болып отырған аруларымызға, қыздарымызға, енді көктемнің келе жатырған Наурыз мерекесі келе жатыр, алдағы уақытта барлықтарыңызға, жанұяларыңызға амандық, ең бастысы отбасыларыңызға береке, бала шағаларыңыздың қызығын көріп, үлкен кісілердің батасын алып, ар уақытта да осындай үйменен жаңағы жұмысты барлығын бірге алып жүрген осындай қазақтың келіндері ар уақытта жасай берсін дейміз. Тек қана ең бастысы денсаулықтары мықты болып, осы барлықтарына үлкен болашақта үлкен жетістік, табыс бақ береке тілейміз. Жақсы, керемет, рахмет. Осы ретте Асылбек мырза, сізден де бір әдемі тілек болсыншы. Иә, біздің инабатты ивалы келіндерімізге енді сәттілік жолдас болсын. Бұйырса енді өзіміз ашаған кенді тұрғындар атынан көмектесіп, дайындап, қалалыққа өзіміз апарамыз. Бұйырса енді жақсы жаңалық күтіңіздер. Қалалықты алып, осы жерге тағы да келеміз деген үміт бар. Керемет, сәттілік тілейміз. Бұйырса. Енді құрметті меймандар, бүгін уақыт бөліп, Күншуақтың студиясына келіп, мәнді де мағыналы сұхбат бергендеріңіз үшін алғыс. Тек шығармашылық шабыт тілейміз. Қалалық кезеңге сәттілік. Рахмет. Қазақ келіні қашанда отбасындағы ауызбіршіліктің ұйтқысы болған. Келіндер байқауының басты мақсаты да салт-дәстүрімізді жалғастыру, қазақ келіндерінің бейнесін дәріптеу. Іздерінен ерген жас ұрпаққа үлгі өнеге көрсетіп жүрген инабатты да ибалы қасиеттері жаңғыра берсін деген тілекпен бүгінгі хабарды түйіндейміз. Сәрсенбінің сәтті күнінде дидарласқанша аман есен болайық.